Жер шарының 73% су алып жатыр, қалған 27% құрлық. Ал қалалардың мұндағы үлесі тек 3%. Осының өзінде парниктік газдардың 60-70% шаһарларға тиесілі. Оң динамикасы бар қалалар басқаларға үлгі бола бастады. Олардың жасыл экономика саласындағы тәжірибесі белсенді түрде таралуда. Мұндай шаһарлар индексін бірнеше жылдан бері британдық Economist Intelligence Unit зерттеу орталығы әзірлеп келеді. Олар экологиялық менеджмент, ауа, су, топырақ сапасы, ғимаратты пайдалану және СО2 мөлшері критериялары бойынша қаланы бағалау жүйесін енгізген. Ванкувер осы ұйым мамандары тарапынан бірнеше жыл қатарынан жоғары баға алып келе жатқан қала. Ол Канададағы ең экологиялық таза аймақ. Жергілікті қала әкімшілігі 2020 жылға қарай елді мекенді ең үздік шаһарлардың көшбасшысына айналдыруды көздейді. Ванкувер инновация мен экотехнологиялар индустриясының орталығы. Қала тұтынатын энергияның 90% баламалы қуат көздері есебінен өндіріледі. Одан бөлек қоқыстың 55% қайта өңдеуге жіберіліп отырады. Жасыл саясатты ұстанатын тағы бір қала – Рейкьявик. Оның географиялық тұрғыда жанартаулар аймағында орналасуы геотермалды су көзін пайдалануға мүмкіндік берді. Мұндағы электр тоғының санаулы пайызы ғана қазба байлықтар есебінен. Ал қоғамдық көлік сутегі қуатымен жүреді. Осының арқасында Рейкьявик автобустары әлемдегі ең экологиялық таза транспорт санатында. Бұл тізімнің тұрақты өкілдерінің бірі Стокгольм. 2010 жылы ол European Green Capital сыйлығын иеленді. Қаланың 40% аумағын жасыл желектер құрайды. Ал жан басына шаққандағы парниктік газдар үлесі 3,4 тонна. Бұл жалпы еуропалық көрсеткіштен 3 есе төмен. Азияда алғашқылардың бірі болып, жасыл саясатты қабылдағандардың бірі Сингапур. 1992 жылы қалада индустриалды нысандар пайда болып, парниктік газдарды болдырмаудың амалы қарала бастады. Қаланың экологиялық жоспарында су, ауа, жер тазалығы басты назарға алынды. Сингапур 1965 жылы тәуелсіздігін алды. Біздің ешқандай кен байлығымыз болмады. Қазір де жоқ. Сондықтан қала тұрмысын ешқандай ресурстарсыз, неғұрлым тұрақты қылатын әдіс тәсілдерді қарастырдық. Үкімет ең алдымен инфрақұрылымды өзгерту жөнінде шешім қабылдады. Сосын тұрғын үй секторын қолға алды. Кейін біз шаһарды көгалмен көмкердік. Бұл тұрғындар үшін таза ауаған емес, қаламыздың жеке келбетінің қалыптасуына әсер етті. Кейін индустриалды аймақ құрып инвесторларды тарттық. Бірақ ондағы парниктік газдар мөлшері шамадан тыс болмауы керек деп шештік. Үкімет мұның барлығын қадағалап отырады. Біз алдымызға энергия тиімділік көрсеткішін 20-30% жоғарылату міндетін қойдық. Маман соңғы кезде жасыл құрылысқа да көп көңіл бөліне бастағанын айтуда. Аймақта жай ғана энерготиімді құрылыс тәсілі емес, вертикальды көгалдандыру әдісі де танымал болып келеді. Құрылыс жүргізу үшін ағаштарды отаған компания өздері тұрғызатын нысанда дәл сол мөлшердегі терек егуі керек. 2030 жылға қарай тұрғын үйлердің 80% энерготиімді ғимараттарға айналуы тиіс. Green Building қозғалысы бір кездері батыста басталып, Америкада жалғасын тапты. Азия аумағында бұл мәселе соңғы 5 жылдың ішінде белсенді түрде дамып келеді. Мен көптеген дамушы елдерде болдым, тіпті Африка мемлекеттерінде. Онда да жасыл құрылысқа деген сұраныстың өсіп келе жатқанын атап кетуге болады. Green Building мәселесінің келесі кезеңі бүтін бір қалалар тұжырымдамасының өзгеруіне алып келеді деп ойлаймын. Экологиялық ғимарат бұрын жалғыз болатын, ал енді соған ұқсас нысандардан шаһар тұрғызуға болады. Ол үшін үкімет тарапынан қолдау болып, қарапайым тұрғындарда қызығушылығын білдіруі керек. Бүгінде жасыл құрылыстың әлемдік деңгейде мойындалған стандарттар бар. Бұл ашық нарық. Бірақ Сингапурдың өз жеке стандарттары бар. Және бұл сала заңмен реттеледі. Менің ойымша ол әр елдің үкіметімен реттеліп отыратын шаруа. Қазақстанда халықаралық стандарттар бойынша ғимараттарды сертификаттауға ниетті компаниялар да көбейген. Бұрын олар санаулы болып, әрқайсысының атын атап түсін түсеуге болатын. Мәселен, қалтаны қағатын сертификаттау жұмыстарын өз еркімен істеп жатқан бизнес орталықтар да табылуда. Ал экспо аумағында орналасқан стандарттардың әңгімесі басқа. Ондағы әр ғимарат жасыл стандарттар талаптарына сай келуге міндетті. Экспо көрме орталығының жобасы жасыл стандарттарға сай жасалынды. Ғимараттардың іші де, сырты да энерготиімді болуы керек. Материалдарды таңдау мен барлық параметрлер құрылыс барысы кезінде клиенттердің ыңғайлылығын ескеріп жасалуы тиіс. Ал сертификат ғимарат құрылысы аяқталған соң ғана беріледі.
барлық стандарттардың сақталғанына сенімді болу үшін жобаны құрылыс кезінен бақылап отыру маңызды. Бұл менің жұмысым. Қазақстанда энергия жетіспеушілігі байқалады. Бұл жерде дәстүрлі қуат көзі басқа жерлерге қарағанда арзанырақ. Сол себепті баламалы қуат көздерінің 1 киловаттын ақтауы біраз уақыт талады. Өздеріңіз білесіздер, Астананың қысы ұзақ. Біз жергілікті климатқа сай технологияларды таңдаймыз. Басқа қалаларда да температуралық режимдерді ескеріп, бөлек талаптар қоямыз. Астананың жылу беру маусымы қазан мен сәуір айы аралығында. Яғни, жылу энергетикалық орталықтары қажетті энергияны 7 ай қатарынан үздіксіз өндіріп отырады. Дәл осы ұзақ мерзімде ауаға СО2 мөлшері көп көлемде бөлінеді. Жасыл қалалар қатарына қосылу жолында Астанаға сараптама жасау үшін статистикалық көрсеткіштер мен қажетті шаралар тізімін жасау керек. Астана теплотранзиттегілер өз территориясына ғимараттың қанша энергия тұтынатынын есептеп шығаратын арнайы бағдарлама қондырып үлгерген. Экспресс әдістің арқасында ауаға таралатын парниктік газдардың ауқымын анықтап, соның негізінде ғимарат қаншалықты энерготиімді екенін білуге болады. Автоматтандырылған бақылау жүйесінің алгоритмін Беларусь мамандары жасаған. Бағдарламалық нұсқасын алматылық компания ұсынды. Жобаға Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен жаһандық экологиялық қор қолдау танытты. Қазіргі кезде арнайы органдар ғимараттың қандай класты энерготиімділікке жататынын анықтау үшін энергоаудиттің көмегіне жүгініп жатады. Алайда бұл нарық айтарлықтай жақсы дамымаған, ал қызмет бағасы өте қымбат. Сол себепті жоғарыда аталған есептеу әдісі кім кімге болса да қолайлы болуы мүмкін. Ұйымдастырушылар жоба басқа қалаларда да сұранысқа ие болады деп үміттенеді. Имея значение класса удельного энергопотребления эмиссии парниковых газов. Бұл жүйені пайдаланатын адам ғимаратты пайдалану кезінде туындайтын қандай да бір өзгерістерге жылдам әрекет ете алады. Энергия пайдалануын нормативті деңгейде ұстап тұру үшін дәл уақытында шаралар қолдану маңызды. Арнайы бекітілген нормадан аспау керек. Ол ғимаратты жылыту немесе ғимаратты қайта қалпына келтіру арқылы жүзеге асама, ол маңызды емес. Ауаға таралатын шығарындыларды сіңіретін ең алдымен жасыл желектер. Бір сөзбен айтқанда табиғат жанашырлары ағаштар. Экологиялық таза қалаларды дамыту жоспарында жасыл аймақтар міндетті түрде болуы керек деп көрсетілген. Алайда ормандарды жаппай кесу мен ағаштарды заңсыз саудалау жасылдандыру саясатының қағидасына кереғар болып тұрғаны тағы бар. Сондықтан болар соңғы уақытта орманды қорғау бойынша құрылған кеңес мәселені күн тәртібіне шығарып дабыл қағуда. Олардың айтуынша, үй мен басқа да ғимараттардың құрылысына қажетті ағаш экологиялық тұрғыда жауапты, заңға бағынатын ресми өндірушілерден сатып алынуы керек. Қалалар неден құралады? Жүргінші жолынан, соның бойына салынған ағаш төсемелерден, көше орындықтарынан. Егер орман пайдаланушы субъектілер тиісті сертификат алмаса, орманды қалауынша отай береді. Ал егер арнайы құжаты болса, ол шабылған ағаштар мөлшерін қайта отырғызу жөніндегі міндеттеме алады. Біздің жүйе бойынша сертификатталған ұйымдардың құжатында орманды басқару менеджменті көрсетіледі. Онда сондай орманды қандай қалпында алсаңыз, ертеңгі ұрпағыңыз үшін сол күйінде қалдыру керектігін жөнінде де айтылады. Жасыл желектерден басқа HealthSeas қоғамдық қозғалысындағылар теңіздер жағдайында өз қалпында сақтауға шақырады. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, теңіз түбінде 600 мың тоннаға жуық балық аулайтын тор жатыр. Өз кезегінде бұл да сол жердің флорасы мен фаунасына өз кесірін тигізетіні айтпаса да түсінікті. Еріктілер қалдықтарды жинап, қайта өңдеуге жібереді. Ал олардан арнайы зауыттарда полимер жасалып, одан кейін нейлон жіп есіледі. Қажетті шикізат кеңселерге таптырмайтын кілемшелерді жасауға пайдаланылады. Наша плитка модулис может быть использована для того, чтобы... Біздің модулис экологиялық таза кілемшелерімізді БРИАМ сертификатын алу үшін пайдалануға болады. Біз ғимараттарды салмаймыз. Алайда өз кеңсеңізге, ғимараттың еденіне біздің кілемімізді төсесеңіздер, БРИАМ пайдасына кредиттік балдар ұта аласыз. Бұл зияны жоқ өнім. Оның пайдасын сол кеңседе жұмыс істейтін адамдар да қоршаған ортада көре алады. Еуропада жарамдылық мерзімі аяқталған кілемшелерді жинайтын арнайы ұйымдар бар. Олар қоқысқа тасталып өртелмейді. Арнайы процедуралардан өткізілген шикізат гранулаға айналады. Тиісінше экологиялық жанар жағармай дап дайын. Мәселен, егер арнайы пештерде дәстүрлі отынның орнына пайдаланылған кілемшелердің 1000 шаршы метрі өртелсе, ауаға таралатын эмиссия көлемі 8 тоннаға қысқарады екен. Бұл өз кезегінде 400 жаңа отырғызылған ағашқа тең.